төлеген Өмірзақұлы. Иман мен амалды біріктіру идеясы мұсылманның мұсылманды өлтіруіне тікелей себеп болды. Тарихта бұл бір мұсылманның екінші бір мұсылманды өлтіруіне себеп болған нәрсе. Осы түсініктің келуіменен, осы амал және иман екеуінің біріктіру мәселесіменен қоғамда ең алғашқы рет мұсылмандардың арасында бүлік болды. Қазанның аузы ашылды. Күні бүгінге шейін осы нәрсемен айналысып келе жатырмыз. Күні бүгінге шейін бұл біздің басты індет, бұл проблема. Бұны дүние мұсылмандары, бүкіл жұмхур ғалымдардың бәрі осы нәрсені айтады. Өйткені бұл өте үлкен қауіп. Амал және иман екеуі бір нәрсе емес. Сәләф ғалымдардың барлығы осы нәрсені, сәләф солихтердің бәрі бір ауыздан иман басқа, амал басқа айтқан. Иман адамда иман келеді әуел, амал оны қорғайды. Амал оны қорғайды, бірақ екеуі бір нәрсе емес ол. Екеуін бір нәрсе қылғысы келген адам бұл тәкфирлікпен айналысады. Адамдарды күпірлікпен айыптау арқылы. Адамды күпірлікпен айыптадың ба, оның малы, жаны ары адал. Бір мұсылман екінші мұсылманды өлтіру үшін міндетті түрде оны кәпір қылу керек. Осы індетті біздің арамызға тастаған, осының салдарынан сонау ғасырлардан бері мұсылман мұсылманды өлтіруге мүмкіншілік алған. Бұл исламның негізі емес. Бұл бізге қастандық жасаған адамдардың үмметтің арасында іріткі жасау үшін, үмметтің арасында бүлік жасау үшін. Біз қазір мынау таяу шығыста көріп атқан оқиғамыз тура осы нәрсенің шеңберінен. Тура осы нәрсенің шеңберінен келіп атқан бір 3-4 қасірет бар. Оның біреуі адамдарды күпірлікпен айыптау. Яғни кішкене ауыр күнә жасаған адамдардың бәрі ол кәпір деген ұғым. Ең қиын ол. Бірінші. Екіншіден қасиетті жазулардың тікелей түсіну. Астарлы мағынасына қарамауын. Ол туралы зерттемеуді. Сені кім қалай жазаласа, оны турасы қалай жазала. Деп, ана Алланың аты мен адамдарды сетікінің ішінде өртеп жіберіп жатқан адамдарды көріп жатырмыз. Жазасы осында. Ол бізді самолетпен бомбылады. Бізге от ұсынды, бізді оған от ұсынамыз. Яғни, әрбір Құрандағы келген аяттарды тіке түсіну, осы бір рационализм дейміз ғой, осы тіке түсінудің идеясын алып келген қай уақытта бізге кірді, осы уақыттан бастап бүлік. Осы нәрседен құтылмайынша бұл бүлік тоқтамайды. Пайғамбарымыз салла алейхи саламның алдына бір жас жігіт келеді. Келеді айтады: мен сіздердің қатарыңызда сапта тұруға жағдайым жоқ. Өйткені менің үйімде әкем бар. Жалғыз. Мен ол кісіге қарауым керек. Сол себептен мен сізге имуществоммен, мүлікпен көмектесуге келдім, деп айтады бір жас. Пайғамбарымыз салсам, сен мұсылман бе едің, деді. Ол айтты, мен мұсылманмын, деді. Мұсылман екендігіңе негіз болатын не бар сенде, деді. Ашхаду алла илаха иллалла ва ашхаду анна мухаммадан абдуху ва расулу. Пайғамбарымыз айтты, бәленшенің зекетін алыңдар. Пайғамбарымызға мұсылман болудың негізі осы нәрсе жеткілікті болды. Бір адамды мұсылман санау үшін пайғамбарымыз осы сөз жеткілікті болды. Екінші мысал. Барлығымыз тарихтан өте жақсы білеміз. Мұсылмандар Меккеден ең алғашқы хижретті Хабаштанға, қазіргі тілмен айтатын болсақ, Эфиопияға жасады. Эфиопияда қабылдап алған Ниджаши, сол кезде христиан мемлекетінің патшасы. Осы кісі өлгенде пайғамбарымыз мединалық дәуреде, осы кісі дүниеден өткен кезде пайғамбарымыз айтты: біздің бауырымыз дүниеден өтті, жаназа оқимыз, деп мәйіт жоқ алда. Эфиопияға бетін бұрып жаназа оқыды. Жаназаға бүкіл сахабалар тұрды. Ол адам өмірінде Құранмен үкметпеген. Ол адам өмірінде намаз оқымаған. Ол адам өмірінде ораза ұстамаған. Ол адам өмірінде исламның үкімдерін қабылдамаған. Бәлкім қабылдаса да оны орындамаған. Ешқашан орындамаған. Айын амал, иман бір нәрсе болатын болса, Ниджашиға оқылған пайғамбарымыздың жаназасы түсініксіз болып қалады қоғамда. Сансыз дәлелдер алып келіп көрсетуге болады. Бірақ қаншалықты біз қоғаммен бетпе-бет келіп жатырмыз, мәселе осы жерде. Қаншалықты біз қоғамға жақынбыз? Қаншалықты біз жеткізе алып жатырмыз? Қаншалықты біз айыптаудан гөрі шынайы, дұрыс, қоғамға керек продукт бере алып жатырмыз? Мәселе осы.